Жанар жағармай бағасын мемлекеттік реттеуден біртіндеп бас тарту қажет. Бәсекелестікті қорғау және дамыту агенттігі осындай ұсыныс жасады. Бағаны қолдан реттеу кен игерушілерді шығынға ұшыратады деген ұйғарым жасапты мекеме мамандарым. Ведомствоның бұл байламына сарапшылар не дейді? Тақырыпты тілшіміз Әділжан Бердібеков тарқатсын. Бензин бағасын жалпы жанармай бағасын бақыламай еркін айналымға жіберу кімге тиімді? Жауабы айқын. Десе де бірқатар сарапшылар бұл бастаманы қолдап отыр. Әсет Наурызғалиев біздің нарықта қалыптасқан баға қайта қарауды талап етеді деп санайды. Ол жанармай құны елімізде тиісті бағадан арзан екенін алға тартып отыр. Понятно, что пересмотреть требуется, потому что действительно у нас очень странное ценообразование на внутреннем рынке. Вот оно приводит к коррупции в первую очередь. Во вторую очередь это приводит к тому, что у нас подаются неправильные ценовые сигналы владельцам автомобилей. То есть у нас топливо стоит дешевле, чем оно должно было стоить. Вот, и возникают опять-таки контрабандные всякие истории. Бәсекелестікті дамыту агенттігін алаңдатқан басқа мәселе. Олардың талдауының үлсек еліміздің кен орындарына инвестиция құйу кемеген. Инвестициялық тартымдылықтың төмендеуі біздегі мұнай өндірудің азаюына, ал нарықтағы мұнай бағасының құбылуы, көнерген кен орындарына әлеуметтік жүктемен арттыруда. Агенттік осыны ескеріп бағаны еркін айналымға жіберу керек деген ұйғарым жасаған. Үкіметтің қолдауына да ие болыпты. Ал мұнай бағасы жанар жағармай құнына әсер етпейтініне сенімді агенттік мамандары. На текущий день государственное регулирование цен осуществляется в рамках предельных цен, установленных государством. То есть государство мониторит рынок на предмет превышения уже установленной цены. При этом в случае отмены действующих цен мы не предполагаем ажиотажного либо резкого повышения цен. Также на рынке будет действовать антимонопольное регулирование в части выявления ценовых сговоров и применения монопольно высоких цен. Спикер ұсыныс президенттің экономиканы ырықтандыру туралы жарлығы негізінде қабылданғанын айтты. Сөзінше жарлыққа сәйкес 2027 жылға дейін мемлекеттік реттеуді кезең-кезеңмен жою көзделген. Әділжан Бердібеков, Атамекен Бизнес.